Қайырлы күн достар, менің есімім Әсел, каналыма қош келдіңіздер. Бұл видеода крючок пен тоқудың бастамасы болып саналатын воздушная петляны бірге тоқып үйренетін боламыз. Видеоны көріп бастамас бұрын алдағы шығатын сабақтарды жіберіп алмау үшін каналға жазылып, қоңыраушаны басып, все батырмасын басып қойыңыз. Тіркелсеңіз сабағымызды бастаймыз. Ол үшін бізге тоқыма жіп және крючок қажет. Менің жібімнің құрамы 50% акрил, 50% шерсть. Оған сәйкес келіп тұрған крючок 3,5 мм. Алдымен крючокты ручка тәріздес оң қолымызға ұстап аламыз, ал сол қолымыздың сұқ саусағына осылайша бір орап, жіпті дөңгелекше етіп аламыз. Осы дөңгелекшеден крючоктың көмегімен жіпті іліп, крючокқа бір іліп, сыртқа тартамыз. Сонда мынау дөңгелекшені ұзын және қысқа жіптерден тарта отырып, кішірейтіп аламыз. Бұл өзіміздің крючогымыздың размеріне сәйкес кішірейеді. Енді сол қолымыздың сұқ саусағына ұзын жұмыс жібін іле отырып, қалған 3 саусағымен жіпті демей отырып, тоқуды бастаймыз. Ол үшін жіптің төменгі жағынан крючокпен осылай жаймен өтіп, мынау петлядан сыртқа жіпті тартып шығарамыз. Міне, бізде бірінші воздушный петля пайда болды. Жіпті жаймен крючоктың астымен алып өтіп, петлядан шығарамыз. Жіпті жаймен тарта отырып, петлядан шығарамыз. Тағы да қайталап жатырмын. Бізде 4 воздушный петля пайда болды. Келесін тағы істейік. Крючокпен жіпті іліп алып, петлядан шығарамыз. Осылай бірнеше мәрте қайталасаңыздар, өздеріңізге өте ыңғайлы, қолдарыңызды үйретіп аласыздар. Сонда сіздердің өрген воздушный петляларыңыз біркелкі әдемі болып шығады. Сіздерге тағы көрсеткім келгені, басқа жіптен де көрсетейін. Ол менде осындай люрекс араласқан әдемі жіп. Бұдан түрлі бұйымдар тоқуға болады, орамалдар тоқуға, киімдер тоқуға болады. Ал оның тоқу жолы мынандай. Менде оған сәйкес келіп тұрған крючок 3 мм, және бағанағы әдісті қайталаймыз. Сұқ саусағымызға осылай бір орап, жібімізді осы дөңгелекшеден петля алып шығамыз. Жіптің ұзын қысқа жағынан тарта отырып, өзіміздің крючокқа сәйкес етіп, петля жасап аламыз. Тағы жаңағы жолды қайталаймыз. Крючокқа жіпті іліп, петлядан шығарамыз. Міне бізде воздушный петля шықты. Тағы да крючокқа іліп, петлядан шығарамыз. Крючокқа іліп, петлядан шығарамыз. Осылайша бірнеше рет қайталауға өте ыңғайлы. Және сөгуі де оңай бұның. Сіздерге көрсетіп тұрғаным, жіптен ешқандай күмәнданып, қорқып неғылмаңыздар. Үйреніп алсаңыздар, сіздерге де өте оңай болады тоқу. Тағы бір жібім бар, оны көрсетсем. Ол 100% мақта жіп. Міне, оның воздушный петлялары цепочкасы осындай болып тұр. Ал тоқып көрсетін болсақ, сол қолымыздың сұқ саусағына бір айналдыра. Крючогымыз бұл жерде менде 2 мм крючок. Бара-бара крючоктың жіптің жуандығына сәйкес ауыса береді номерлері. Міне, осылай жіпті крючокқа іліп, сыртқа шығарамыз. Міне, бізде бір воздушный петля пайда болды. Жіпті іліп, крючоктан шығарамыз. Мінекей, бірнеше рет көрсеттім. Және бұны сөгуге де болады.
көріп тұрғандарыңыздай ол өте оңай нәрсе. Енді сіздерге одан жіңішке жіп, мынау 100% полиэстер дейді. Бізде бұдан жібек сияқты жіп болғандықтан өте жіңішке болады, бірақ тоқылған бұйым әдемі шығады. Оның размері крючогының 1 миллиметрлі. Жаңағыны қайталаймыз. Дөңгелекше етіп алып, крючоктың көмегімен петля іліп, ұзын және қысқа жағынан тарта отырып, жаңағы бірінші петляны жасаймыз. Осы петлядан бірінші воздушный петля, әлі көрінбейді, қазір екінші воздушный петляны жасайын. Үшінші воздушный петля. Енді міне анықтау көрініп тұр, көрдіңіздер ме? Бірнешеуін тоқыдым. Осы цепочка из воздушных петель деп аталады. Егер сіздерге менің видеом ұнап жатса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.